Биыл Өзбекстанның Қазақстандағы жылы болып белгіленгенде, екі елдің мәдени бауырластығын жаңғыртып, экономикалық байланыстарын нығайтуды көздеген бастама аясында өңірімізде «Қаны бір елім, жаны бір елім» атты шара болды. Науаи облысының әкімдігі мен мәдениет бөлімінің ұйымдастыруымен өзбек өнерпаздары сыр жұртшылығының назарына ерекше концерт ұсынды. Өзбек ұлтының мәдениеті, салт-дәстүрі көрініс тапқан шарада Науаи облысының әнші бишілері өнер көрсетті. Өнерпаздар әлем классиктерімен қатар қазақ, өзбек композиторларының туындыларын орындады. Жалпы Қазақстан мен Өзбекстанның тарихи шежіресінде киелі қоныстарында ұқсастық пен бір-бірінен ажырата алмас тұтастығы бар. Ал екі елдің бауырластығы дәріптелген кеште қос мемлекет арасында әлдеқашан ынтымақтастықтың берік көпірі қаланғаны айқын сезілді. Екі ел арасындағы достық әуезді әуен құдіретімен бекей түсті, мәдени байланыс жүректен жүрекке жетті. Концертте мынау осы Қазақстан жұлдыздарының әндерін, мынау «Қазағым ай», «Мен мақтаншақпын» әндерін орындап, енді бұл орындаудағы мақсат енді өзімнің ұлтым қазақ. Енді Өзбекстанда тұрсақ та Құдайға шүкір, міне жылы лебізбен қазақстандық, қызылордалық ағайындар қарсы алып жатыр жақсы лебіздермен. Мақсат екі елдің достығын, татулық, әлеуметтік жағдайын одан әрі нығайту мақсатында, және де жаңағы түбі бір түркі дейді ғой, өзбек қазақ бір туған дейді. Сондықтан да сол екі елдің достығын және де одан әрі нығайту, 20 адам, осы 20 делегация болып келді Қызылордаға. Мынау Қызылорда халқы өте қонақжай халық екен.